Маған телефонға үлкен тапсырыс түсті. Қашықтық небәрі 800 метр екен. Жөнелту мекен-жайы Гуанбин қаласының маңы. Бәлкім аяқ киім жөндейтін жер шығар. Алдын ала төлем ретінде 444 юан беріпті. Әдетте мұндай қашықтыққа 200 юан ғана. Назар аударыңыз, бұл кәдімгі жағдай емес еді. Жүйе бір ақау беріп тұрғандай біртүрлі сезім болды. Тапсырысты әрең қабылдауға келістім. Сол сәтте телефонға тағы бір хабарлама келді. Амал жоқ, тапсырысты растадым. Тежегішті қатты басып көліктің терезесіне қарадым. Іштен еш дыбыс шықпады. Бірінші секундтан соң көліктің есігі сықырлап өзімен өзі ашылды. Көлікке отыра бергенімде мұрныма біртүрлі иіс келді. Шіріген терінің иісіне ұқсайды. Араласқан әлсіз резеңке иісі де бар. Ішімде бір ауыр тыныштық басты. Артқы орындық бос тұр. Мен бір сәт таң қалдым. Ешкім жоқ па? Сосын қайта бұрылып қарадым. Расында ешкім жоқ екен. Тек артқы орындықтың дәл ортасында қызыл матамен оралған дорба тұр екен. Ол адамның басының көлемімен бірдей. Көлікке жаңа отырғанда біртүрлі көзқарас мені бақылап тұрғандай сезіндім. Клиент алдымнан жазулар пайда бола бастады. Көліктегі ереже былай екен. Бірінші, көлікте артқы көрініс айнасы жоқ деп есептеңіз. Екінші, егер артқы орындықта жолаушы пайда болса, көлікті дереу тоқтатып 10 секунд үнсіз отырыңыз. Үшінші, не болса да ешқашан артыңызға қарамаңыз. Төртінші, жолаушылар өзіне артық сұрақ қойылғанын ұнатпайды. Үндемей барыңыз. Бесінші, қозғалыс бағытын өзгертпеңіз. Егер көліктің өзі шайқалып сықырлай бастаса, сіз ережені бұздыңыз деген сөз. Көзімді уқалап жібердім. Қорқынышты әңгімелер сияқты екен деп ойладым. Бірақ көзімді қайтадан аштым. Бәрібір сол жазу әлі тұр. Аз ғана бұрын ыстық еді, енді суық болып кетті. Сол сәтте еріксіз салон айнасына қарадым. Денім қан қатып қалғандай болды. Артқы орындықта қашан келгені белгісіз бір түрі қорқынышты түсті су әйел отыр екен, ал беті мүлде көрінбейді. Бетін анық көру мүмкін емес еді. Тек сұп-суық аппақ қолдың менің мойныма қыса ұстап тұрған байқадым. Жүрегім зу ете қалды. Аз ғана бұрын артта ешкім жоқ сияқты еді. Сол сәтте ереженің бірінші тармағы есіме түсті. Бұл көлікте артқы көрініс айнасы жоқ. Басымды көтеріп жүргізушінің орнынан үстіне қарадым. Расында айна қара матамен тұмшаланып тасталған екен. Қорыққаннан аяқтарым дірілдеп кетті. Тынысым тарылып, ішімнен қайта-қайта көргенім қате көрдім деп көбіле бастадым. Қараңғылықтың ішінде біреудің сыбырлаған дауысы естілді. Дауысы баяу маған жақындап келе жатты. Соңында дәл арқамда орындықтың тұсына тоқтады. Кенет мұздай леп менің мойныма үрленді. Артынша қараңғылықты дауыс құлағымның төбінен шықты. Сен мені көрдің бе? Денем қалшылдап кетті. Бірақ көзімді ашуға батылым жетпеді. 10 секундтан кейін суық леп біртіндеп жоғалды. Мен көзімді тарс ашып, ауа жетпей қалғанда терең тыныс алдым. Айнаға қарасам, артқы орында ешкім жоқ. Сол мезетте бірден кетіп қалғым келді. Қолым беріліс тетігіне енді дегенде телефон экраны жарқ ете қалды. Онда таймер шығып тұр. 359, 358. Төменде мынандай жазу пайда болды. Жолаушыны межелі орынға жеткізіңіз. Ережені сақтаңыз, жолда тастамаңыз. Сол кезде таймерді жазу тағы өзгерді. 30 секунд ішінде қозғалысты бастаңыз. Уақыт өтіп кетсе, жолаушылар ескерту жіберіледі. Қолым қорыққаннан қатты дірілдеп кетті. Көлік жарығы әлсіз тас жолмен жүйткіп бара жатты. Мен рөлді екі қолмен қыса ұстап, көзімді тек алға қарадым. Тіпті төмен қарауға да қорықтым. Дәл сол кезде көліктің ішінде бір сырт-сырт еткен дауыс шықты. Кенет көліктің магнитоласы өзінен өзі іске қосылды. Темірде қараңғы дыбыс салонның ішін жаңғыртты. Сол сәтте төбе шашым тік тұрды. Бірден телефонды ереже есіме түсті. Егер құрылғы өзіңнен қосылып дыбыс шыға бастаса, елемеңіз. Демек бұл шынымен болып жатыр. Сол мезетте артында бір нәрсе қозғалғандай болды. Артқы орында отырған әлде біреу баяу қимылдап жатқандай сезілді. Магнитолды баяу ән естіле бастады. Өшесем не болады? Осы ойда жылт ете қалды. Бірақ сол сәтте көліктің ішінде шамдар жыпықтап әлсін сене бастады. Аяғым дірілдеп, тежегішті әрең басып отырдым. Артқы орындықта тағы дыбыс шықты. Бір нәрсе баяу алға қарай еңкейіп келе жатты. Сосын қараңғылықта дауыс тағы естілді. Уақытың бітті. Менің көзім жұмып, айқайлап жіберуге шақ қалдым. Бірақ кенет телефоннан суық электронды хабарлама келді. Құттықтаймыз, сіз түнгі бағыттан аман қалдыңыз. Сол сөздерді көргенде ғана денем қысым аздап босағандай болды. Мен ауыр тыныстап, арқамда орындыққа сүйендім. Содан байқамай артыма бұрылып қарадым. Артқы орындық бос еді. Бұл бір құжат екен, оқып жіберіңізші. Ішінде тұрмысқа қатысты бірнеше түбіртек бар сияқты. Кейбірі бір ретті қолдану ұқсайды. Ал шектен тыс таңдалғаны көбейіп кетті. Мен тек теңіз атты ма, әлде моншақ па деген жерін ғана түсіндім. Уақыт өтіп әлгі моншақтарға жеткенде бәрі аяқталу керек екен. Қызыл жазу үнемі көзімде түседі. Төменде тағы бір жол кішкентай әрпен жазылыпты. Жалғастыру басталды, қайта басталады.
мерзімі біткен соң да бәрі осының үстінде қайта жалғасады. Басталу керек болса, демек басталып кеткен. Жүргізуші куәлігі. Бәріне қайта қош келдіңіздер. Түнгі жүргізушінің сапары енді ғана басталды. Артқа бұрылмаңыз. Әңгіме шынымен тым қорқынышты бола бастады. Сол сәтте мен бұл көліктің жағынан нәрсе емес екенін түсіндім. Бұл бұрынғы қорқыныштың бәрі жай елес емес. Көліктен бірден түсіп кеткім келді. Өйткені ішімде бір дауыс қазір түссең аман қаласың деп айқайлап тұрған еді. 3 сағаттан аса жүргеннен кейін көлікті ақыры ескі аялдаманың жанына тоқтаттым. Телефонға қарасам, ақша аударылыпты. Тапсырыс аяқталды. Қаражат есепшотыңызға түсті. Тіпті қосымша сыйақы да бар екен. Қарасам 400-ден аса юань. Қорыққаныммен сол сәтте ішімде аздап тынышталып терең дем алдым. Қалтамда мыжылған қағаз ақшаларға қарап сыртқа шықтым. Бірақ біртүрлі нәрсе байқадым. Әлгі көлік 10 минут өтсе де көзден ғайып болмады. Еш өзгермеді. Қараңғыда үнсіз ғана тұрды. Сол кезде қалтамда ескі мыз тиын есіме түсті. Оны шығарып қарасам, бетім мұздай болып кетіпті. Дәл сол мезетте арқамнан суық леп өтті. Айналада ауа ауырлап, көзге көрінбейтін нәрсе жақындап тұрғандай болды. Мен еріксіз артыма бұрылдым. Қараңғы көше, әлгі көлік тұр екен. Ауысым аяқталғаннан кейін жүргізуші көліктен түсіп, орталық басқару панеліне қарады. Экранда тапсырыс сәтті аяқталды деп жазылып тұрды. Төменде тағы бір рет ақпарат шықты. Такси жүйесі жүргізуші статусы белсенді емес. Жанармай қалдығы 0. Бұл көлікке қайта жанармай құюға болмайды. GPS навигаторын қолданбаңыз. Мұны көргенде денем түршігіп кетті. Сосын жүйе автоматты түрде жаңарып, экранда белгілер өзгерді. Экранда тағы бір хабарлама шықты. Ақылды түнгі режим іске қосылды. Жақын маңда қайталанатын бағыт анықталды. Жолаушымен байланыс орнатуға тырыстыңыз. Мен енді ғана көліктен шыққалы тұрғанмын. Бірақ төменде ұсақ әріптермен тағы бір сөйлем шығып тұр екен. Көлік жылдамдығы қалыпты деңгейден 10% төмендеді. Бағыт қайта есептелді. Жолаушы орындығы бекітілді. Тағы бір навигациялық хабарлама шықты. Мен де көлікті жүргізіп келе жатқанмын. Бірақ экранда қайта бір сөздер шыға бастады. Жоғары жүріңіз, жоғары жүріңіз, жоғары жүріңіз. Жолдың арғы жағына тағы біреулер тұрғандай көрінді. Дәл сол кезде кеудемдегі белгі қыза бастады. Денем арқылы әлде бір қуат өткендей болды. Жүйе бірден іске қосылып, экран жарқ ете қалды. Жүргізуші Сюгуан. Көлік күйі қалыпты. Тұтастық деңгейі 100%. Тасыма орындалды. Сыйақы есепшотқа аударылды. Экранда жазуларды көргенде ғана бойымдағы ауырлық аздап сейілді. Осылайша тағы бір түнгі бағыт аяқталды. Қысқасы, оқиға осы жерден тамам болды. Тез арада байланысқа шық. Сен және Шуанхуаның көлігін тексерушісің. Осы тапсырманы қабылдасаң, кері қайту жолы болмайды. Хабарламаны жіберген соң Найджау еді. Ол маған қысқа түсіндіріп берді. Бір жерден бір зат алып келуіміз керек. Қай жерден? Жауап ретінде ол маған тек бір сурет жіберді. Суреттегі мекен-жай ғана жазылған. Түнгі жөндеу шеберханасы, Батыс аудан. Чунсин теміржол вокзалының 3-ші қоймасы. Мекен-жайды көрген кезде жүрегім тырс ете қалды. Чунсиннің ескі вокзалы әлдеқайда 10 жылдан астам уақыт бұрын бұзылған еді. Ол жер туралы түрлі қорқынышты әңгімелер айтылған. Жатқанын толық түсінбесем де, жарты сағат ойланып отырып, ақыры көлігімді оңдалдырып Чунсинге қарай жолға шықтым. Тастанды вокзалға жеткенде 3-ші қойма бірден көзге түсті. Ескі темір қақпа биік қоршаудың артында тұр. Түнгі жөндеу шеберханасы деп жазылып тұр. Ішке кіргенде бірнеше адамды көрдім. Олар топ басқан әлдеқашан істен шыққан жүк көліктерінің жанында тұр. Көліктің ішінде қалың шаң басып жатыр. Ең ішкі жақтағы ескі шеберхананың көлеңкесінен қара жұмыс киген адам, бетіне қара маска таққан ер адам тұр. Ол маған қарап: "Жаңа жүкті алуға келдің бе?" "Қандай жүк?" Маска оның жүзіндегі жартысын жауып тұрғандықтан тек суық әрі өткір көздері ғана көрініп тұр. Ол менің артымдағы көмескі терезені нұсқады. "Бұл жай орын емес. Мұнда өткеннің ізі қалған. Кейбір оқиғалар аяқталмай қалған. Маған бір затты алып келуге көмектессең болды." Мен аң-таң болып қалдым. Сол кезде ол сөзін жалғастырды. "Бір кезде Ли Чен деген адам осында жұмыс істеген. Кейін бір нәрсе болып жоғалып кеткен. 3-ші қабатта оны соңғы рет көрген. Ал 4-ші қабатта оның қолында алма бейнеленген белгі қалған. 3-ші қабатта біреудің дауысын естісең де жауап берме. Ал мына қағазды ережелерді ұмытпа." Көп ұзамай көлігімнің көрсетілген мекен-жайға жеттім. Бұл бұрынғы аурухана екен. Аурухана әлдеқашан жабылып қалған. Ғимараттың қабырғалары жарылып, терезелердің көбі сынған. Ішке кіргенде аяқ астына сынған әйнектер сықырлады. Еденде ескі медициналық құралдар шашылып жатқан. Палатаға кіргенде уақыт бұл жерде тоқтап қалғандай көрінді. Төсекте жатқан адам жанында ескі хирургиялық журналдар үйіліп тұр екен. Оның қос қолы кеудесіне қойылған, ал көзқарасы қасында жатқан ағаш қорапқа қадалып қалған. "Іздеген затым осы шығар" деп ойладым. Мен қорапталған кезде дейін деген дауыс естілді.
Бөлменің тыныштығы бірден бұзылды. Әлгі адамның денесі баяу дірілдей бастады. Мен еріксіз оның жүзіне қарадым. Аз ғана бұрын қалыпты көрінген бет-әлпет әп-сәтте өзгеріпті. Жүзі сұрланып, көздері бос-босқа айналғандай. Сол кезде оның қолындағы ескі қалта сағаты жерге түсіпті. Дәл сол қорқынышты мезетте қалтамдағы қағаз қыза түсті. Келесі секундта ол қызыл сәуле шашып жарқ етті. Мен ештен күтпестен ағаш қорапты жұлып алып есікке қарай жүгірдім. Палатадан атып шығып, баспалдақпен төменге қарай түстім. Арт жағында бірдеңе қозғалып келе жатқандай сезілсе де, бұрылып қарауға батылым жетпеді. Ғимараттан шыға сала көлікке секіріп мініп, есікті тарс жауып газды бастым. Біраз уақыттан кейін ғана автотұраққа жеттім. Сол кезде мен ағаш қорапты әлгі адамға тапсырдым. Ол қорапты үнсіз қабылдап алды. Сосын баяу қақпағын ашты. Амандық тұмарын шығарып маған ұсынды. Мұны саған беремін. Мойныңа тағып жүр, бұл сені қорғайды. Содан кейін көлігімнің жанына барып капотты сипап өтті. Сол сәтте орталық экранның өздігінен жанып кетті. Қызыл түсті хабарлама пайда болды. Көлік сәйкестендірді. Арнайы режим іске қосылды. Мен тұмарды мойныма тыға салдым. Бірден оның ішіне жылы леп тарағандай болды. Әлгі жылу мойнымнан кеудеме қарай жайылып, жүрегім тынышталды. Бойымда көптен бері күмәнданып жүргеннен арылғандай сияқты болды. Мен рахмет айтпақ едім, ол алерті деді. Келесі тапсырыс ерекше болады. Дайын бол деді. Мен көлікке қарай беттей бергенде телефон тағдыр етті. Жаңа тапсырыс келген. Сыйақы 500 юан. Мұндай соманы бұрын-соңды көрмегенмін. Тапсырыс сипаттамасына қысқа жауап тұрды. Клиент дәл уақытында жеткізу керек. Бұл жұмысқа бір келген соң кері қайтудың жолы жоқ еді. Енді тек алға қарай жүру ғана қалды.